Сәлем достар, сіздермен бірге Арнұр Егілі каналы. Біз сіздермен бірге Майнкрафт выживание режиміндегі видеомның екінші бөлімінен бастаймыз. Ал ендеше кеттік. Жарайды, ендеше біз бұл бөлімде өзімізге шағын үй жасайық. Біз бұл үйді жай ғана жерден жасаймыз. Қарапайым үлгідегі шағын ғана үй, яғни бұл үйден біз зомбилардан қорғану үшін тұрғызамыз. Жоқ, онда зомби жүр. Ендеше оның көзін құртайық. Ал достар, ендеше үйді бастаймыз. Бізге осы жерден қазғанымызда жетіп қалар. Осының алдыңғы видеода біз осыдай земляны жасап қойған болатынбыз. Енді оны жай ғана қолдана саламыз. Енді осыдан қарапайым ғана өзімізге есік жасап аламыз. Ол бізге жетпей қалды достар, ендеше тағы да бұл жерден сындыратын боламыз. Енді осыдан салып көрейік. Бізге аз жетпей қалды, аздап. Сонда да біз тоқтамаймыз. Ендігі кезекте біз бұл үйге есік жасайтын боламыз. Ол үшін біз осы ағаштарды қолдануымыз керек. Яғни енді верстаққа барайық. Міне верстақ, еді одан өзімізге керекті, яғни осы есікті жасап аламыз. Яғни бізде 3 есік бар енді. Бұл 3 есіктен енді үйімізге есікті тұрғызамыз. Қазір күте тұрыңыздар. Мінекей, осылары қалғанын өзімізде тұра береді. Келесі бөлімде үй жиһаздарын салған кезде онда көріп жатарсыздар. Ал енді біз верстақ жасап көрейік, яғни өзімізге. Жоқ, кешіріңіздер. Мінекей. Достар, енді біз осы жерден өзімізге керекті заттарды ала аламыз. Мінекей, аз уақыт ішінде осындай үй тұрғызып алдық.
менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Келесі бөлімде біз енді бұл үйді паналау арқылы өзеннен немесе су астындағы саздарды алатын боламыз, және де бұл саздан біз кірпіш уақыты кірпіштен керемет үй салғанбыз. Ал достар, егер де бұл видео сізге ұнаса, міндетті түрде лайк басыңыз. Және де комментарий жазып жіберіңіз. Және де менің бұл каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Қош сау болыңыздар.